Жақында өзіме жаңа хобби таптым. Қазір бос уақытымда мүсіндеумен айналысамын. Bir күні жұмыстан кейін келіп, далап пен кішкентай құтыларға арналған салғышты жасағым келді. Әрине, оны жай ғана цилиндр немесе куб сияқты жасағым келмеді. Оны ерекше етіп, қызғылт аққу бейнесінде мүсіндеуді шештім. Алдымен шығармашылыққа арналған заттарды сататын дүкенге барып, 3000 теңге тұратын үздігінен кебетін саз сатып алдым. Үйдегі барлық тартпаларды ашып, акрил бояуларын, пластмассадан жасалған кішкентай таяқшаны тауып алып, жұмысқа кірістім. Мүсіндеумен айналысқан кезде өте көп су қажет. Сондықтан өзіме кішкентай құтыға су құйып алдым. Саз бен су араласқанда саздың бөлшектері бір-біріне жақсы жабысады. Саздың өзі тек ақ түсті болғандықтан, бір тамшы қызыл акрил бояуын қосып, қызғылт түсті саз жасауды ұйғардым. Жұмыс барысында бөлшектерді тек толық кепкеннен кейін ғана біріктіріп отырдым. Бұл тәсіл жұмысты аяқтағанда мүсіннің сынбай, бері-кәрі біркелкі болуын қамтамасыз етті. Қауырсындарды аққудың қанаттарына ең соңғы кезекте жабыстырдым. Бұл өте көп уақыт алды. Бір жағына жабыстырудың өзіне шамамен 3 сағаттай уақыт кетті. Бірақ нәтижесі керемет болып шықты. Соңында толық кепкен кезде аққудың түсі біркелкі болу үшін ақ жерлерін қызғылт акрил бояумен бояп шықтым. Сонымен енді үстелде шашылып жатқан заттарымды әп-әдемі салғыштың ішіне салып қоямын. Келе жатқан жаңа жыл мерекесі құтты болсын. Аман сау болыңыздар.